Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Ақмарал Байғара, қайырлы таң. Боранға байланысты елордадан өзге өңірлерге шығатын барлық негізгі жолдар жабылды. Желдің күші кей жерлерде 25 метр секундқа дейін жетеді. Сондай ауа райының қолайсыздығына орай еліміздің бірқатар аймағындағы күре жолдарда көлік қозғалысы тоқтатылған. Атап айтқанда Шығыс Қазақстан, Қостанай, Солтүстік Қазақстан, Павлодар және Ақмола облыстарындағы республикалық маңызы бар тас жолдарда шектеу қойылды. Төтенше жағдайлар комитеті қазақстандықтарға қырағылық танытып, ауа райының өзгеруімен енгізілген шектеулер туралы ақпаратты бақылап отыруға кеңес береді. Шығыс Қазақстандағы Риддер қаласында бірнеше пәтер жылусыз қалған. Тұрғындардың айтуынша жылу жүйесінде апат болып, жылу мен ыстық су уақытша тоқтатылған. Алайда жүйе қайта іске қосылғанда бірнеше пәтерде құбырлар жарылып кеткен. Ол сәтті тұрғындар бейнекамераға түсіріп, біздің тілшілерімізге жіберді. Құбыр тармақтары үйдің төбесі арқылы өткенде кейбір пәтерлерге су сарылдай төгілген. Осылайша пәтер иелері кооперативі ол баспаналарды қайтадан жылу жүйесінен ажыратуға мәжбүр болған. Редакциямызға хабарласқан риддерліктер бұған жергілікті жылу орталығын кінәлап отыр. Ал олар болса, бұл оқиғаға еш қатысымыз жоқ дейді. Биыл Атырау облысына қыс кеш келгендіктен өзендер мен теңізде мұз әлі жұқа. Таяз өткелдері қатқанымен терең тоғандардағы мұздың қалыңдығы адамды көтермейді. Күні кеше ғана Каспий теңізінде 10 балықшы ажалдан құтқарылды. Соған байланысты облыстық төтенше жағдайлар қызметі жағалаудағы қауіпсіздік жұмысына жете мән бере бастады. Мұздың қауіпті аймақтарындағы 40 жерге арнайы белгі орнатылды. Белгілер негізінен ойын балалары мен әуесқой балықшылар шоғырланатын жерге қойылды. Сондай-ақ мектептер мен жоғарғы оқу орындарына рейдтік шаралар ұйымдастырылып, жадынамалар таратылуда. Мұздың қалыңдығы кейбір жерде әртүрлі, мысалы кейбір жерде 7 сантиметр, кейбір жерде 5, кейбір жерде 10. Ол деген бандағы мына жайықтың несіне байланысты, русласына байланысты. Мұз өткелдерімен өткен кезде қауіпсіздік ережелерін сақтаған дұрыс. Соның ішіндегі балаларды жалғыз ата-аналарсыз жібермеуді, қарауды, қатаң бақылауды алғанын сұраймыз. Ақтөбе облысында ақбөкендерге аңшылық құрған екі күдікті ұсталды. Оларды Шалқар ауданының аумағында Худзаапром кәсіпорнының қызметкерлері қолға түсірген. Ұстау барысында күдіктілер өздері мінген көлікті өртеп жіберіпті. Бұл айғақ заттардың ізін жою мақсатында жасалған әрекет көрінеді. Әрі жол талғамайтын көлік салонында мылтық пен қажетті оқ-дәрінің болған күдіктілер кейін мойындаған. Қазір олардың ісімен аудандық полиция бөлімі айналысып жатыр. Жалпы жыл басынан бері өңірде 11 заңсыз аңшылық құру дерегіне қатысты қылмыстық іс қозғалған. Қазіргі таңда тергеу амалдар жүргізілуде. Криминалистер барлығы соны анықтайды. Сол басында жаңа күдікті азаматтардың айтуларына байланысты екі жаңағыдана атылған киік денесі және 12 калибр мылтық бар деп ауыздарына айтылған. Қызылорда облысының азаматтары. Жыл басынан бері Түркістан облысының прокурорлары 450 мыңға жуық азаматтың құқығын қорғаған. Оның ішінде 74 мыңы кәмелетке толмағандар, 8 мыңы кәсіпкерлер. Соның нәтижесінде 2 мыңнан аса жұмысшыға 45 миллион теңге жалақы төленген. Бұл туралы жыл қорытындысы бойынша журналистерге есеп берген облыс прокуроры Нұрғалым Әбдіров мәлімдеді. Нұрғалым Мәжітұлының айтуынша, жыл басынан бері мемлекетке құны 2 миллиард теңгеден асатын пайдаланылмай жатқан жер учаскелері қайтарылыпты. Оған қоса мемлекет пайдасына 800 миллион теңгеден аса қаражат өндірілсе, 40 миллионға жуық әкімшілік айыппұлдар төленген. Өзекті мәселені зерделеу мен оны шешу мақсатында прокуратура жанынан консультативті кеңес құрылды. Соның нәтижесінде өңірде заң бұзушылық пен қылмыс саны азайған. Айта кетейік, биыл облыс бойынша қылмыс деңгейі 24%, қарақшылық 23, тонау 33, ұрлық 32 және алаяқтық 14%-ға төмендеген. Бір жылдың ішінде көп жұмыс істелінді. Заңды бұзған 2000-ға жуық лауазымды қызметкерлер жауапкершілікке тартылды. Оның бесеуі қылмыстық жазаға тартылды. Ендігі жылға да біз үлкен жоспарлар құрып отырмыз. Президенттің берген тапсырмалары бар, бас прокурордың берген тапсырмалары бар. Ол жаңағы мынау көлеңкелі бизнесқа қарсы жұмыс. Бұл бойынша әдейілетіп біз жаңағы топ құрдық, жоспар құрдық, нәтижелерін жариялап отырамыз.
Талдықорғанда бейл қиын жағдайға тап болғандар үшін 114 қауырт желісі іске қосылды. Оған 5 айда 6000 адам хабарласыпты. Көмек алғандардың қатарында Алматы облысынан ғана емес, өзге өңірлерден де қоңырау шалғандар бар. Дені дін мәселесіне қасты сауыл жолдаған. Оларға ізгілікті істер қоғамдық қорының теологтары жауап берді. Игі бастамаға дін танушылардан бөлек психологтар да жұмылдырылды. Сала мамандары телефон арқылы кеңес беріп қана қоймай, қажет жағдайда тұрғындармен бетпе-бет жүздесті. Көмек сұрай келгендердің проблемаларына үңіліп шешу жолын ұсынды. Обратилось около 600 человек. 600-ден аса адам хабарласып, әртүрлі тақырыпта психологиялық көмек алды. Қауырт желі өте пайдалы. Келесі жылы Дін істер комитеті бастаманы қолдап, жоба Қазақстан бойынша жалғасын табады деп ойлаймын. Солтүстік Қазақстан облысында интернет жылдамдығы төмен аудандарда электронды күнделік толтырылмайды. Себебі бүгінгі күні өңірдегі елді мекендердің тең жартысы әлі де сапалы интернетпен қамтамасыз етілмеген. Бірақ жергілікті билік 2022 жылға дейін олқылықтың орнын толтыруды жоспарлап отыр. Самат Қайырденұлы сабақтасын. Бақытбек Барбанов облыс орталығынан 10 шақырымдай ғана жерде орналасқан Березовка елді мекенінің тұрғыны. Азамат интернет былай тұрсын ауылда ұялы телефонмен қоңырау шалып сөйлесудің өзі мұң екендігін айтады. Интернетті пайдаланымыз келеді, мысалы бала шағамыз бар, телефон құдайға шүкір қазір 21-ші ғасыр, бірақ сол связь қиын болып тұр, өте қиын. Телефон жүгіріп жүреміз, қай жерде ұстаймыз, түн болсын, күн болсын, звондап қалады, сол қиын болып тұр бізге. Ребята, откройте, пожалуйста, дневники, запишите домашнее задание на следующую пятницу. Ауылда интернет жылдамдығы нашар болғанымен мектепте ол әлдеқайда жақсы. Бірақ тұрғындардың наразылығынан кейін ұстаздар 2090-дан бастап электрондық күнделіктің орнына бұрынғыдай журналды пайдалана бастады. Себебі ата-аналар балаларының сабақ үлгерімін бақылай алмай қалған. Күнделікте біз түгін көрілеміз, мектептің жағдайын. Например, бәрі ғой емес, балан қатысуын, мұғалімдер сабақтың толтыруы. Например, мұғалім алты бір жылға толтырып қояды күнделікті, несін, түгіл план толтырып қояды. Өзгерістер болса, кішкене өзгертеміз. А так, күнделік үші, мен айтсам, мен қарасам, жақсы нәрсе. Енді халыққа кішкене қиынырақ болды күнделікке кіруге. Сондықтан көшті қайта, неге халық кіре алмаймын дегенсін. Бүгінгі күні өңірде 519 елді мекен интернетке қосылған, ал олардың тек 53%-нің ғана жылдамдығы жоғары. Сондықтан облыс әкімі интернет тартпайтын ауылдарда күнделік жүйесін пайдалануға тыйым салды. Интернета нет. Интернеті жоқ ауылдар электрондық күнделік жүргізуден босатылсын. Себебі мұғалімдер кейде түнге дейін жұмыста отыруға мәжбүр. Тіпті осы шаруаны тындыру үшін көрші ауылдарға баратындарын да естідім. Қазіргі таңда облыста 25 мектеп электрондық күнделіктен бас тартты. Ал Ақжар, Мағжан Жұмабаев және Қызылжар аудандарында 11 білім ошағы бұл жүйеге мүлдем қосылмаған. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, хабар 24. Жахан жаңалықтары. Ақшта қарулы қарақшылар зергерлік дүкенді тонап, салдарынан 4 адам қаза тапты. Олардың екеуі қылмыскер болса, қалған 2 азамат жүк көлігінің жүргізушісі мен жолда кетіп бара жатқан кезде соғады. Мәлім болғандай, оқиға Флорида штатындағы Коралгей қаласында болған. Тонау ісі сәтсіздікке ұшырағаннан кейін қылмыскерлер экспресс жеткізу компаниясының жүк көлігін айдап әкетіп, оның жүргізушісін тұтқынға алған. Артынша полиция олардың ізінен қуып, соңы атысқа ұласқан. Осы оқиғаға байланысты федералды тергеу бюросы тергеу жүргізіп жатыр. Еуроодақ жойқын жер сілкінісінен зардап шеккен Албания еліне көмек ретінде 15 миллион евро бөлуді уәде етті. Сонымен қатар табиғат апатынан есеңгіреп қалған елге ақш пен Канадада көмек қолын созды. Естеріңізге салайық, Албанияда өткен айдың соңында болған зілзаладан 51 адам көз жұмды. Тағы 1000-нан астам тұрғын түрлі жарақат алды. Қазір баспанасынан айырылған 12300 адам уақытша шатырлар мен орталықтарда орналасқан. Ел экономикасы да орасан зор шығынға батты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, қазір 1183 ғимаратқа жөндеу жұмыстары қажет.
Британдық екі ұшқыш екінші дүниежүзілік соғыстан қалған жойғыш ұшақпен әлемді шарлап шықты. Төрт айға созылған ұшақ сапардан соң Жиһангездер Батыс Экспресс Эссекс графтығындағы әуежайға табан тіреді. Осы уақыт аралығында саяхатшылар 40 мың шақырым жерді бағындырып, 30 елдің үстімен ұшып өткен. Оның арасында Канада, Жапония, Үндістан, Мысыр мен Франция елдері бар. Айта кетейік, соғыс дәуірінен қалған Спитфайр атты ұшақ 1943 жылы құрастырылыпты. Кейін оны инженерлер қайта қалпына келтірген. Брюссельде Қазақстанның тұңғыш президенті туралы деректі фильмнің тұсаукесері өтті. Дербестікке ие болғаннан кейін еліміздің өткен жолымен танысқан еуропалық саясаткерлер, ғалымдар мен сарапшылар Қазақстанның жетістіктеріне жоғары баға берді. Тәуелсіздігіміздің 28 жылдығымен құттықтаған Азиялық зерттеулер бойынша Еуропалық институт директоры Аксель Гуталс Қазақстан жетістіктері көп векторлы сыртқы саясатымен тікелей байланысты екенін ерекше атап өтті. Бұл саясат аймақта тұрақтылықты қамтамасыз етіп, көрші елдер мен әлемдегі үлкен державалармен тату қарым-қатынастар орнатуға бағытталған. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін Қазақстанның басты үш міндеті болды. Бұл нағыз тәуелсіздікке ие болу, ел ішінде тұрақтылықты қамтамасыз ету және өз мәдени тамырларына оралу. Қазақстанның тұңғыш президенті осы істі үлкен жетістіктерге жетті. Бүгінде Қазақстан болашаққа үлкен сеніммен қарап отыр. Көптеген маңызды бастамалардың арасында әлемдік және дәстүрлі діндер съезінің бірегей алаңын құру бар. Өзге де бейбіт бастамаларды бүкіл әлемде ілгерілетуде Қазақстанның рөлі маңызды. Ереванда көпшілік назарына бірегей антология ұсынылды. Алғаш рет қазақ әдебиетшілерінің туындылары армян тіліне аударылды. Осыдан 10 жыл бұрын Армения ғылым академиясы жанындағы әдебиет институтының мамандары осындай ұсыныс жасаған болатын. Сәтті жоба сәтін салып, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Армян ақыны Гагик Давтян әріптесі Бақытжан Қанапиянов пен достық арқасында қазақ әдебиетінің антологиясын басып шығару жобасына қызығушылық танытты. Олардың достығы 1985 жылдан бері жалғасып келеді. Біз Владивостокта бүкіл одақтық жастар фестивалінде таныстық. Өлеңдерімізбен алмастық. Бақытжан өлеңдерімді аударып, Қазақстанда басып шығарды. Мен де оның шығармаларын аударып, еліміздегі әдеби газетте жарияладым. Ал кейін Нұрсұлтандағы халықаралық поэзия фестиваліне барғанда Бақытжанның кітабын басып шығардым. Мен аударған оның 7 өлеңі антологияға кірді. Әдебиет елдерді жақындастыратыны анық. Абай Құнанбайұлы, Шәкәрім, Мағжан Жұмабаев, Ильяс Жансүгіров, Жамбыл Жабаев, Мұқағали Мақатаев, Таир Жароков пен өзге ұлы қазақ жазушыларының туындылары армян тілінде жарық көрді. Бірнеше жылға жалғасқан еңбек нәтижесі болған антологияға 100-ден аса шығарма енді. Еще полвека назад. Осындай бастамалар туралы осыдан 50 жыл бұрын армян поэзиясының классиктері Сильва Капутикян, Паруирк Сивак пен Геворг Эмин армандаған болатын. Антология бауырлас Қазақстанның тілі, тарихы мен мәдениетімен айналысатын студенттер және әдебиеттанушылармен қатар оқырмандарға да пайдалы болады. Егер осы армян қарпінде сақталған қыпшақ жазбаларының зерттеулері көбейсе, Армения мен Қазақстанның достығының, тамырластығының өте тереңде жатқандығын көрсететін дүниелерді табамыз. Екі ел әдебиетшілерінің болашаққа шығармашылық жоспарлары көп. Армян жазушылары мен ақындарының туындылары қазақ тіліне аударылатын болды. Ал Еревандағы әдеби топ Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романын қайта басып шығаруға ниетті. Жұлдыз Атагелдиева, Лаура Жүсіпбекова, Давид Атаян, Хабар 24, Армения. Ақтөбенің 500 мыңыншы тұрғыны дүниеге келді. Нәрестенің ата-анасын қала әкімдігінің өкілдері құттықтап, сыйлық табыс етті. Әлінұр есімді ер баланы анасы өткен түнде туыпты. Бұл қарапайым отбасындағы төртінші бала дейді перзентхана қызметкерлері. Өткен 10 айда мұнда 6 мыңнан аса сәби дүниеге келген. Арасында бір үшем де болыпты. Жалпы қала бойынша биыл бала туу көрсеткіші 3%-ке артқан. Ал шаһардың 500 мыңыншы тұрғыны атанған бала мен оның анасы таяу уақытта перзентханадан шығады. Алты оқитын ұлым бар, төрт оқитын ұлым бар, сосын екі жастағы ұлым бар. Төртеуі де ер бала. Қуаныштымыз. Қой ұрпақтар көбейесін сонда қазақтың. Ата Алинор, жағдай жақсы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арнасына қосылу болсын.